Ассалаумалейкум, достар. Giveaway арнама тағы да қош келдіңіздер. Осы видео көріп тұрғаныңыздай, мен қазір мотоциклмен қыдырам. Қыдырам дегенде, Алишер мен Виталик достармен бірге біз Алматыдан Бартоғай су қоймасына барып, ол жақтан Ассы обсерваториясыға барамыз. Бірақ ол екі жердің арасы жолсыз жер. Сондықтан мен бүгін эндуро мотоциклмен барам, осы Ямахамен. Заправкадан шығам қазір, балалар осы жаққа келеді. Менің багым өте кішкентай, сол үшін жаныма бір канистра алдым. Ал қазіргі жоспар жігіттер, біз біріншіден келе жатқанымыз, қазір үлкен Алматы каналы бойында келе жатырмыз. Алғашқы біздің тоқтайтын жер Байси таулы болады. Байсиде бензин ала толтырамыз да, сосын Көкпек жаққа шығамыз. Көкпектен шыққан кезде он жаққа Бартоғайға барамыз. Бартоғайда тоқтап, біраз демалып, су қоймасын көріп, одан кейін біз Асты жаққа жолсыз жолмен барамыз. Бірнеше минут бұрын мен екі жігіт достымды күтіп тұрғам. Неге десеңіз, топта жүрген кезде жүрудің біраз кемшіліктері бар. Сол бірінші кемшілігі топта жүрген балаларды бәрілерін бір жақын білуіңіз керек. Мен осы екі досымның бірі Алишер, оны өте жақсы білем. Онымен бірге біз көп-көп рет жолға шығушы едік. Ал Алишердің досы Виталик болса, онымен тек қана бір рет біз табиғатқа шыққанбыз. Онымен аса көп жүрген жоқпын мотоциклмен. Сол бірінші кемшілік адамдарды білу керек. Өйткені адамды аз білсеңіз, ол адамның қалай жүргенін білмейсіз. Ол адамның құқықтарын және оның мінездерін білмейсіз. Мысалы дегенсек, біз бүгін сағат 7:15-те кездесіп, 7:30-да шығуымыз керек еді. Бірақ мен 7:20-да жетсем, Алишер 7:35-те жетті. Сосын Алишермен тұрып-тұрып, Виталикті күтіп тұрғанбыз. Звондасақ, Виталик басқа заправкаға кетіп қалды. Болғалай. Яғни, түсінбеушілік болу мүмкін, иә? Сол жақта біраз уақыт кетті. Екінші кемшілік болса, кейбір балалар мотоциклын жақсы қарамайды. Мотоциклдары сынық-сынық болу мүмкін, иә? Мотоциклды кезінде май ауыстырып, цепін жағып, мотоциклды сынық бір жерін алдын ала жөндеп, ондай жоқ деген әңгіме де бар. Мысалы, бірінші тоқтаған кезде біз қаладан шығып кеткен кезде Виталик вулканизацияға кіріп, дөңгелектерін үрлеген. Бұл затты үйден, гараждан шыққан кезде дайындалып, кеше алдын ала жасауға болу керек еді ғой. Бірақ жоқ, оны кеше дайындалмай, бүгін жолға шыққан кезде шиномонтажға кіріп, дөңгелегін үрлеп, жарайды. Виталиктің мотоциклі сынып қалды. Несі сынып қалды десеңіз, карбюратор игласы ішке түсіп, осы балалар оны жөндеп, біраз 15-20 минут тоғанда кеп қалды. Енді олар келе жатыр ана жақта. Короче, Алишер келді. Виталиктің игласы жолда бір жерден түсіп, қазір оның мотоциклі дұрыс жүрмей, Виталик қалды. Қазір игланы іздеймін деп артқа кетті. Біз оны күтпейміз ғой енді. Бұл игланы қалай табады өзі? Күп кішкентай нәрсе ғой мынандай. Күп тіп кеніске. Сол біз қазір Алишермен бара береміз өзіміз.
бактың жолымен келіп осындай әдемі жерге келіп отырмыз. Алишер екеуміз. Мына жақта бір водосброс сияқты бірдеме тұр. Ана жақта бір мал жатыр, бір жас, бір жылқыш сияқты бірдеме ат. Бір әдемі. И осы бак осы жерден басталып Алматыға шейін барады ғой. Блин, хватит, а? Сейчас вонять будет там, потом черви там всякие, блин. Да, ну смотри, как это отлетает. Он как мячик. Она уже... А вот тут воды нет, смотри. Ага. Вот сюда иди. Я куда-то кушать. Ну, хорошо, хандай. Терен. Сонда су. Мы же там келим, мы же там келим. Вода оттуда идет? Отсюда. Но она снизу как бы, видишь, идет. Вот туда иди сюда. Терин, мен үшіне кіруге де болады. Ой, мен баяғым. Су күдегі я. Шо, блядь? Нет? Да там хуй найдет. А так, здоровайся. Разобрался? Ну, железом. Чё, палка как, нормально? Работает. Не глохнет? Нет. Стоит. Кинуть и сук. Осы, егер жылжымасаңыз, аса суық емес. Бір 15-20 градус шығар, бірақ қана мотоциклмен келе жатқан кезде жел соғатта, сондықтан өте суық. Қолымыз тура былай. Мұздай боп кетіп. Сол Виталик бізді жетіп алды. Бағана мен сендермен бармайым деп, өзім барам деп айтқан, бірақ мотоциклмен жөндеп бізді жетіп алды. Байсейтте бензин болған жоқ қой. Сондықтан біз шелекке келіп, сол жақтан бензин толтырып алдық. Енді қайтадан Байсейтті өтіп, Көкпек жаққа шығамыз. Сол, қазір достар осында мороженое жеп тұр. Осындай бір дәстүр бар. Мен де бағана мороженое жеп жолға кеттік енді. Сағат 11:30. Құдай қаласа, сағат 5-6-ға шейін жететін шығармыз үйге. Әйтпесе қараңғы болып кетеді. Күн жыла бастады, қазір мен мынау ветровикті шешемді. Ыстық болған соң. Ну, кеттік. Ал достар, мені көріп тұрғаныңыздай. Осы Бартоғай су қоймасы. Әп-әдем жер. Адам аз. Қатты жел соғып тұр. Ал кеттік. Бартоғайды көрдік. Енді асы. Жолды көрдіңіз, енді біз ана жаман жолмен жүріп, платоға жеттік. Енді осы жолмен тіке. Бір-екі жерден өзен болады, өзеннен өтеміз.
Ушақтан балалар су алып отыр, мажақта родник дейт бар. Сол, ауарай керемет, бұрынғыдан қарыстырғанда, ен соңғы рет мен бояқта 2018 жылы болған КТМ мотоциклмен. Бірақ асыр жақтан кегем Бартоғайға. О кезде жол жақсы болған екен. Қазір қарасақ жолы вообще жаман. Міне, осындай әдемі жерден тоқтап, қазір біз обедімізді ішеміз. Ән жігіттер түсіп отыр. Алишер айтады, мына жерден тамақ ішейік. Каньон демекші осы жер. Бағана ана машина кетті ана жақтан. Әдемі, өзені бар, көлеңке мен суы, табиғаты әдемі. Ең бастысы қоқыс жоқ. Бұл өте таңғалар жағдай. Қалай бұяқта қоқыс жоқ. Өзім таңғалып отырмын да. Жалпы осында да мото кемпинг жасау болады. Мото түнеу. Сол. Тархан. Ас босын, ас босын. Лысый, лысина не видно. Мына балада не деп жатыр, мына бич пакет өзі, я. Мына балада болса корейский бич пакет. Мынау российский. Бич этот, как? Менде российская гречка мына. У меня корейский тоже. Или сумасан, я не знаю, это российский. Ну, типа корейский. В России делайте. Аттым еті әні қызып отыр қазір. Random encounters are the best encounters. Yeah. Cool. Awesome. Well, for us, it's just a weekend, so we came from Almaty. Yeah. And we're going to Almaty, but it's through the off-road. A loop ride. Yeah. We came by asphalt, and now we're going. Cool. That's fun. Осылай шетелдіктер көп-көп жүреді бұл жақта. Біздің табиғатымыз сондай әдемі. Мына екі адам олар Канададан келіп отыр. Канададан мотоциклды Италияға жіберіп, Италиядан осы жаққа шейін айдап келіп жатыр. Керемет жұқысты болсын сен. Қанеке достар, мұны келдік Асы платосына, Асы обсерваториясына келдік. Сағат 4-тен 20 минут кетті. Енді қараңға дейін үйге жетіп алу керек. Жолды көрдіңіз. Пейзаждары деген керемет өзі. Енді білмейм, көпшілік болған шығар осында. Ал әлі болмасаңыз осында, обязательно келіп тұрыңыз. Келіңіз. Жарайды, кеттік. Ал достар, біз түргенден біз сапарымыз осымен аяқталды.
Осы бейнені көргеніміз үшін дәрігерлерге рахмет. Осылай біз сияқты мақсатымен тауға шығып, ләззат алып, бәрілеріне жұлысты болсын. Каналыма тіркелуді ұмытпаймыз. Келесі кездескенше.